Қайырлы күн, құрметті Республикалық қазбілім орталығының түлектері. Бүгін бізде қуанышты жаңалық. Республикалық қазбілім орталығының Назарбаев зияткерлік мектебіне түскен биылғы түлектерімізбен кездесеміз. Біздің қазбілімнің мақтанышы болған алғашқы айпатымызды сыйлап жатқан оқушымыз, сүйікті оқушымыздың бірі Жұмаш Әлтайыр. Жұмаш Әлтайыр өзінің алдына қойған армандарын орындап, осындай Назарбаев зияткерлік мектебіне түсіп, ата-анасының үмітін ақтап, ағасымен бізге келіп отыр. Ал Әлтайыр, құтты болсын. Жақсы оқып, биік шыңдарды бағындыра бер, қазбілім сені ұмытпайды, сен де бізді ұмытпа. Жарайсың. Қайырлы күн, менің атым Жұмаш Әлтайыр. Маған қазбілім айпатты марапаттады. Себебі мен ағылшын тілінен 200-ден 200 балл жинай алдым. Әлтайыр, алдағы 6-шы сынып оқып жатқан оқушыларға не тілейсің? 6-шы сынып пен 5-шы сыныптарға айтатын тілегім. Ең бастысы сіздер алаңдамаңыздар, еңбектеніңіздер, өз айтқандарыңызға сеніңіздер, оқи беріңіздер, оқысаңыздар барлығы болады. Мен ең басында қазбілімге келген кезде өте төмен балдар жинағанмын, бірақ бір жылдың ішінде қазбілім мен деңгейімді көтерді. Соның арқасында мен 1139 балл жинап осы мектепке түсе алдым. Қазбілім, рахмет. Біздің чемпионымыз Нұрсұлтан қаласы бойынша 5-ші орында тұрған Сабыр Ахмет. Ахмет, жеңіске жеткенің құтты болсын. Өзің қалай? Қуандың ба Назарбаев мектебіне түскен кезде? Әрине. Назарбаев мектебіне түсу менің армандарымның бірі болды. Және түскеніме осындай білім алғаныма қазбілім ұжымына үлкен алғысымды айтамын. Жалпы сені осы жетістікке жеткізген бізге әкеп оқытқан анаңа рахмет айтамыз. Ал біздің кішкентай ғана сыйлығымыз құтты болсын. Армандарың орындала берсін. Әрқашан жоғары шыңдардан көріне бер. Ал енді Ахметтің анасының қуаныш сезімдері қалай екен? Кішкене бөлісе кетсеңіз. Үлкен рахмет. Бізде Ахметіміз енді үлкен жетістікке жетті. Анау айтады ғой қазақта, бақ шабама, бап шабама деп. Енді бұл жерде бабымыз қазбілімнің арқасында үлкен деңгейде болды. Ахмет енді Айбиден 5-ші орын алды. 5-ші орын болып түскен үшін енді біз бүкіл әулет болып қуанып жатырмыз. Рахмет сіздерге. Алдағы уақытта сіздерге мықты денсаулық тілейміз, табыс тілейміз. Ахметіміз алдыңғы қатарлы оқушы болуына тілектеспіз. Үміттеріңіз әрқашан осылай ақтай берсін. Қайырлы күн баршаларыңызға. Мен Сабыр Ахмет Назарбаев зияткерлік мектебіне 1260 балл жинап түстім. Бұл қуанышты жаңалықпен баршаңызбен бөліскім келеді. Екі сабақтан максимальный балл жинағанына қазбілім ұжымы маған осындай айпад берді. Бұл сыйлықтарына үлкен алғыс білдіремін және осы жетістігімді ініме мотивация ретінде көрсеткім келеді. Мен жанында тұрған інім, сен де жақсы оқы. Осындай жетістіктерге жетіп ата-анаңды, мені және отбасымызды қуанта бер. Жақсы. Ал келесі біздің мақтанышымыз Нұрсұлтан қаласы бойынша Назарбаев зияткерлік мектебіне, Зерде мектебіне және Бил мектебіне грант жеңіп алған Төлеутаева Сабина. Жеңісіңіз құтты болсын. Рахмет. Ал енді Сабина, біздің Республикалық қазбілім орталығынан уәдемізді орындап, сыйлығымызды табыс етеміз. Алпын, Назарбаев зияткерлік мектебінен қанша ұпай алдыңыз? 1166 балл. Қазір қандай қуанышты сезімдесіз? Әбі мектебіне түскеніме өте қуаныштымын, маған бәрі ұнап тұр. Және мені бір жыл бойы оқытқан қазбілім мұғалімдеріме үлкен рахмет айтамын. Ал Сабинаның анасы, алғашқы ұпайды жинаған кезде қандай сезімде болдыңыз? Сәлеметсіздер ма, менің қазбілім орталығына және ұстаздарына алғысым шексіз. Рахмет сіздерге, ұстаздар, көп еңбек еттіңіздер. Біз мына Назарбаев мектебіне оқуға түскен кезде қуанышымызда шек болған жоқ. Сіздерге ризамыз, алғысым шексіз. Рахмет. Келесі оқушымыз Сәтина сын Қарлығаш, бізде 9 ай бойы оқып, өзінің жетістігін көрсетіп, осы нишқа түсті. 1087 балмен келіңіз. Ал енді Қарлығаш, қандай сезімдесіз? Қалай дайындалдыңыз? Өзіңізден келе жатқандарға не дейсіз? Мен өте қуаныштымын. Және де мен қазбілім орталығының мұғалімдеріме үлкен рахмет айтқым келеді. Бұл олардың жетістігі. Және де мен басқа да оқушыларға қазбілім орталығына оқуға ұсыныс беремін.
қазбілім орталығында бізде 9 ай бойы оқып, 1112 балмен осы нишқа түскен оқушымыз Болат Жігерге бүгін айпатын табыстаймыз. Келіңіз. Жігер, сізді құттықтаймыз, сіздің жеңісіңіз. Енді жалпы осы айпатты алар алдында көңіл күйіңіз қандай болып тұр? Өте қуаныштымын. Осы нишқа түскеніме ұзақ дайындалдым, 12 ай бойы. Осында түскеніме өте қатты қуаныштымын. Қазбілім орталығына үлкен рахмет. Сізге де рахмет. Енді сіздің артыңыздан келе жатқан жаңа қарындас бауырларыңызға не айтасыз жалпы? Оларға егер осындай мектептерге түскілер келсе, дайындалу керек екенін айтқым келеді. Дайындық қайдан бастау керек? Неден бастау керек? Бірінші жай есептерден бастау керек, бірақ содан кейін қиындата беріп дайындалады. Жақсы, құттықтаймын, құтты болсын. Назарбаев зияткерлік мектеп емтиханында тек грант егер атан қоймай, әр пәннен максималды ұпай жинаған 6 оқушымызға айпад сыйладық. 2021 жылғы үміткерлер, сіздер де дәл осындай үздік жетістікке қол жеткізе аласыз. Бірінші, өзіңізге сеніп, білім жолында қазбілім ұстаздары берген білімді бойыңызға сіңіре білсеңіз болғаны. Ал енді құрметті оқушылар, биылғы оқу жылына сіздерге сәттілік. Дәл осындай биік шыңды республикалық қазбілім орталығымен бірге бағындырыңыз.